Кештер ғалымет эфирде жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бехмет бүгінге келіп жеткен ақпараттар легімен таныс болатырыңыздар. 2023 жылдан бастап мұғалімдер, дәргерлер, спорт және мәдениет қайраткерлері сондай-ақ квазимемлекеттік және ұлттық компаниялардың қызметкерлері салық декларациясын тапсыра бастайды. Қостанай облысында мемлекеттік кірістер департаментінде бұл шамамен 80 мың адамды құрайтындығын айтты. Сонымен қатар декларацияны белгілі бір мерзімге дейін тапсыру қажет болады. Егер бұл жасалмаса, айыппұл төлеуге мәжбүр болады. 2023 жылғы 1-ші қаңтардан бастап мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері мен олардың жұбайлары, сондай-ақ квазимемлекеттік сектор субъектілердің қызметкерлері мен олардың жұбайлары кірістері мен мүлкі туралы декларацияны салық органдарына табыс етуге міндетті болады. Басқаша айтқанда, 2023 жылға бірдей декларация бюджет қызметкерлеріне, мұғалімдерге, дәрігерлерге, спорт және мәдениет қайраткерлеріне, сондай-ақ ұлттық компаниялардың қызметкерлеріне қатысты болады. Яғни лауазымына байланысты емес, егер біз денсаулық сақтау саласын алсақ, дәрігерлер 1-ші кезеңге бастар дәрігерлер, зертханашылар, медбикелер кірді. Егер сіз білім алсаңыз, орынбасарлар, мұғалімдер, барлық техникалық қызметкерлер бюджеттен жалақы алатындардың бәрі. Естеріңізге сала кетейік, 2021 жылдан бастап декларацияны квазимемлекеттік компаниялардың басшылары, мемлекеттік мекемелердің басшылары, парламент және мәслихат депутаттары, барлық деңгейдегі әкімдер, бағалы қағаздардың ірі ұстаушылары, полицейлер, мемлекеттік қызметшілер, сондай-ақ олардың жұбайлары тапсырады. Қостанай облысында бұл шамамен 25 мың адам. 2023 жылдан бастап оларға тағы 80 мыңға жуық қостанайлықтар қосылады. Жалпыға бірдей декларациялау жүйесі халықтың нақты табысын, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды, көлеңкелі экономикадан шығуды көрсету үшін енгізіледі, бірақ ең бастысы халықтың нақты табысын анықтау. Декларацияны тапсыру үшін Қазақстанда олар бойынша екі түрі мен мерзімі көзделген. Қағаз жеткізгіште 2023 жылғы 15 шілдеден кешіктірме, электрондық түрде 2023 жылғы 15 қыркүйектен кешіктірме. Егер декларация берілмесе, әкімшілік жауапкершілікке артады. Бірінші рет ескерту, ал екінші рет салық салушылар декларацияны ұсынбаған үшін 15 айлық есептік көрсеткіш толық емес мәліметтерді көрсеткен үшін 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл жазалады. Өнімдер мен тұрмыстық химияның орнына ақша жаңа жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылардан шыққан балаларға кепілдендірілген әлеуметтік пакет ақшамен берілетін болады. Мұндай шешім Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі қабылдады. Өйткені көмектің бұл түрі алушылардың бірнеше рет шағымдарына ұшыраған. Шағымдар өнімнің сапасына, мерзіміне және жиынтықтарды толтыруға қатысты болған. Алушылардан қаражаттың мақсатты пайдалануын растайтын есеп талап етіледі ме? Жоқ па екендігі келесі материалда. Қостанайда 1,5 мыңға жуық отбасы атаулы әлеуметтік көмек алушылар болып табылады. Бұл мемлекеттік қолдау шарасы жан басына шаққандағы орташа табысты кедейлік шегінен төмен адамдар үшін қарастырылған. 2023 жылдан бастап осы төлемдерден басқа атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылардан шыққан балалар азық-түлік пен тұрмыстық химиядан тұратын кепілдендірілген әлеуметтік пакетті алады. 1 жастан 6 жасқа дейінгі балалар 90 сайын азық-түлікпен және гигиеналық құралдармен қамтамасыз етіледі. 6 жастан 12 жасқа дейінгі мектепте ыстық тамақпен, оқу құралдарымен және мектеп немесе спорттық киіммен сондай-ақ оларға қоғамдық көлікте кемінде 50% жеңілдікпен жол жүру беріледі. Жол жүру құнынан 50%. Алайда мемлекеттік қолдау шарасы ретінде кепілдендірілген әлеуметтік пакет алушылардың көптеген шағымдарын тудырды. Көбінесе адамдар өнімдердің сапасына, олардың жарамдылық мерзіміне және толтырылуына шағымданды. Бұл кейбір тағамдарды балалар мүлдем жемейтінін түсіндірді. Сондықтан келесі жылдан бастап ол ақшалай төлемдермен ауыстырылады. 2023 жылы Қазақстан Республикасының Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі кепілдендірілген әлеуметтік пакетті монетизацияға аударуды жоспарлап отыр. Яғни тағайындалған атаулы әлеуметтік көмек сомасына қосымша ақшалай қаражат төленетін болады. Яғни азық-түлік жинақтары мен тұрмыстық химия жинақтарын біз бұдан былай тасымалдаймыз. Бүгін таңда кепілдендірілген әлеуметтік көмек төлемінің мөлшері есептелуде. Осы жылдың соңына дейін қолданыстағы ережелер бойынша жұмыс істейтін болады, бірақ мұнда өз проблемалар бар. Мұқтаждарды кепілдендірілген әлеуметтік пакеттен қамтамасыз ету үшін мемлекеттік сатып алулар жүргізіледі. Екінші жарты жылдық тұрмыстық химия жинақтарын сатып алуға және жеткізуге мемлекеттік сатып алу бағасының тұрақсыздығына байланысты 20 қазанда ғана өтті. Сондықтан 3-90-дағы тұрмыстық химия жиынтықтарын жеткізушілер қараша айында жеткізді. 4-шіден олар желтоқсан соңына дейін жеткізуге уәде береді. Әлеуметтік қорғау бөлімі үлкен жұмыс атқарды. Адамдарды тасымалдау керек болды. Азық-түлік жинақтарын қалыптастыру керек болды. Содан кейін олар монетизация туралы айтты. Жалпы монетизация дұрыс болады деп ойлаймын. Бұны отбасы қазірдің өзінде алады. Бүгінде карточкаға ақшалай балама отбасы басшысына немесе анасына әкесіне түседі. Менің ойымша бұл дұрыс болады. Сондай-ақ Ақбөпе Маната кепілдендірілген әлеуметтік пакет алушылар есептерді ұсыну керек пе жоқ па әлі белгісіз екенін түсіндірді. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі төлем ережелерін бекіткеннен кейін ақпарат жарияланатын болады. Биыл талапкерлер ұбытыны былтырғы форматта жылына 4 рет тапсырылады, ал негізгі ұбыты 16 мамыр мен 5 шілде аралығында өтпек. Дегенмен биылғы жылы жаңа өзгешеліктер бар. Ол өзгешелік информатика пәнінің қосылуы. Толығырақ келесі материалда.
Ұлттық бірыңғай тестілеуде бұл бірқатар өзгерістер бар. Бұл өзгешелік информатика бағытын таңдаған талапкерлерге қатысты. Енді информатика ақпараттық технологиялар ақпараттық қауіпсіздік мамандықтарына түсу үшін талапкерлерге математика информатика пәндері бойынша комбинация тестерін тапсыру қажет. Бұл жаңашылдық бұл жүзеге аспақ. ОБТ жылдағыдай жылына 4 рет өткізіледі. Негізгі ОБТ-ға 28 сәуір мен 14 мамыр аралығында өтініштер қабылданады. Ал ол 16 мамыр мен 5 шілде аралығында өткізіледі. Он алтыншы мамыр мен бесінші шілде аралығында тестіленушілерге грантқа түсуге 2 мүмкіндік беріледі. Сосын 10-шы мен 20-шы тамыз аралығында жаңағы шекті бал алмаған тестіленушілер тағы да 4-ші рет тапсыруға мүмкіндік болады. Ақылы түрде тапсыратындар 20-шы желтоқсан мен 6-шы қаңтар аралығында өтініш берулері керек. Ал 1-ші ОБТ 10-шы қаңтар мен 10-шы ақпан аралығында жүзеге аспақ. Биылғы жылы жаңа форматтағы тағы бірнеше өзгешелік бар. Ол талапкерлердің білімі терең бағалануына байланысты. Талапкерлердің білімін терең бағалау мақсатында Қазақстан тарихы бойынша, яғни тест нұсқада 20 тест тапсырмасы болады, яғни 20 балл. Яғни бірден 10-ға дейін бір дұрыс жауапты таңдауға арналған тест тапсырмалары, және 11-ден 20-ға дейін контексте негізделген тапсырмалар. Оқу сауаттылығы 3 мәтін бойынша 15 тест тапсырмасы беріледі. Сонымен қатар бір дұрыс жауабы бар тест тапсырмаларында жауап нұсқаларының саны 5-тен 4-ке дейін, бір немесе бірнеше дұрыс жауабы бар тест тапсырмаларында жауап нұсқаларының саны 8-ден 6-ға дейін азайтылған. Бұл ОБТ форматы бір тестілеуші, бір компьютер, 2 камера қағидаты бойынша өтпек. Қамзан Нұрпейісов, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Қазақстанда шетелдік автомобильдерді заңдастыру туралы сұраққа ішкі істер министрлігінің мамандары жауап берді. Әкімшілік полиция комитеті басшысының айтуынша, қазір бірқатар заңнамаларға қажетті өзгерістер енгізілуде. Содан кейін көлікке жергілікті құжатты рәсімдеуге процесте басталады. Министрлік қызметте заңдастыруға қандай машиналар жатпайтындығын және полицияның ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің декларациясына не үшін сүйенетінін айта кетті. Мемлекет басшысы ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін елге әкелінген шетелдік автомобильдерді бір жолға заңдастыру туралы жариялады. Қазір бұл үшін салық кодексіне заңдастыруға жататын автомобильдерді бастапқы тіркеген үшін алым мөлшерлемесін белгілеу бөлігінде қажетті өзгерістер енгізілуде. Бір мезгілде экологиялық кодексте көрсетілген автомобильдер үшін кәдеге жарату төлемінің күшін жою бөлігінде түзетулер енгізіледі. Бұдан басқа ішкі істер министрлігінің жария етуі жүргізудің тәртібін, шарттары мен мерзімдерін айқындайтын үкімет қаулысының жобасын әзірлейді. Барлық көліктер акцияға түсе бермейді. Іздеуде және кеден тартудан өтпеген сондай-ақ 2022 жылғы 1-ші қыркүйектен кейін әкелінген автомобильдер жария етуге шықпайды. Осы шарттарға сәйкес рулі оң жақта орналасқан автокөліктерді заңдастыруға болады. Қазақстанда тұрақты орналасқан шетелдік автомобильдердің саны туралы нақты деректер жоқ. Бірақ ішкі істер министрлігі осы жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін шетелдік автомобильдерге 300 мыңнан астам автосақтандыру полисі ресімделгенін анықтады. Автокөлікті сақтандырудың ең көп саны Ресейден келген автомобильдерге арналған. Шамамен 260 мың, 25 жарым мыңы Қырғызстаннан, 18 мыңы Армениядан әкелінген. Заңдастыру қажетті заңнамалық өзгерістер қолданысқа енгізілгеннен және үкіметтің тиісті қаулысы қабылданғаннан кейін басталады. Бұл ретте жария етуді 6 ай ішінде жүргізу жоспарлануда. Күрухыны ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің деректер базасы бойынша айқындалатын болады. Бүгін таңда бұл процесс толығымен автоматтандырылған. Көлікті шекара қызметіне әкелу туралы мәліметтер болмаған жағдайда оның Қазақстанда нақты тұрған күні сақтандырудың алғашқы ресімделген күні бойынша айқындалады. Жария етуге жататын автомобильдер жылына және экологиялық сыныбына қойылатын талаптар қажет емес болады. Негізгі төлем бастапқы тіркеу үшін алым, ол 200 мың теңгені құрайды. Қалған төлемдерге тек паспорт пен мемлекеттік нөмір үшін баждар жатады. Олар үшін тағы 13 мың теңге төлеу қажет болады. 2023 жылғы 1-ші қаңтардан бастап мемлекеттік нөмір мен техникалық паспорт үшін төлем сомасы шамалы өзгереді. Баждар айлық есептік көрсеткішке байланысты есептеледі, деп еске салды ішкі істер министрлігінде. Заңдастыруға өтініш электрондық үкімет порталы арқылы немесе арнайы халыққа қызмет көрсету орталығына жеке өтініш жасау арқылы беруге болады. Ұсынылған құжаттар мен көлік құралын іздестіру базалары бойынша тексергеннен кейін автомобиль нөмірлі агрегаттарды салыстыру үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы жанынан қарау пунктіне ұсынылады. Содан кейін 200 мың теңге бастап қалым техпаспорт мемлекеттік нөмір үшін мемлекеттік баждар, сондай-ақ қажет болған жағдайда кедендік баждар төленеді. Тіркеу бекітілгеннен кейін автомобиль иесіне қазақстандық техпаспорт пен мемлекеттік нөмір беріледі. Қостанайда елге қарулы шабуыл жасалды. Зардап шеккен адам ауруханада жатыр. Қаскүнем оқиға орнынан қашып кеткен, бірақ ол қазір полиция құзырына түсті. Бұл туралы сондай-ақ Қостанай облысының трассасының бірінде өлім жетім және үлкен көпірден секірмек болған қызды құтқарып қалу жөнінде де материалды көріңіз.
Қостанай облыста жеңі және жүк көліктерінің соқтығысу салдарына адам қаза тапты. Қостанай Әулиекөл тас жолында апат болды. 10 желтоқсан күні сағат 17:50 шамасында Талапкер кентінің маңында өңірдің полиция департаментінде біздің сұрауымызға жауап ретінде Toyota Camry автокөлігінің жүргізушісі басқаруға ие бола алмай қарсы қозғалыс жолағына шығып жүк көлігімен соқтығысқан. Апат салдарынан жеңіл көлік тоқтап кейін отқа оранған. Жүргізуші оқиға орнында қаза тапты. Осы факт бойынша полиция абайсыз адамның өліміне әкеп соқтырған жол ережесін бұзу бабында көзделген сотқа дейінгі тергеуді бастады. Қостанайда ер адам пышақпен әйелге шабуыл жасады. Полиция қызметкерлері 9 желтоқсанда Садовая көшесінде дүкендердің бірінде жасалған қылмыс туралы хабарлады. Сағат 18:50 шамасында ер адам өзінің танысы сатушыға пышақ соғып оқиға орнынан қашып кеткен. Жәбірленуші ауруханаға жеткізілді. Қазір оның жағдайы тұрақты деп бағалануда. Бастапқыда полиция осы факті бойынша денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бабында көзделген сотқа дейінгі тергеуді бастады. Бірақ кейінірек бұл іс кісі өлтіру оқталу болып қайта жүктелді. Қазір уақытта күдікті ұсталды деп хабарланды. Қостанайдағы көпірден бір әйел секіруге тырысқан. 11 желтоқсанда сағат 14:00 102 пультіне өтіп бара жатқан жүргізуші рельстің артындағы көпірде секіргісі келіп тұрған әйел туралы хабарлаған. Ер адам оны құтқаруға тырысқанын айтты. Оқиға орнына автопатруль келді. Олар келген кезде ер адам әйелді қолына ұстап қоршау арқылы көпірден сүйреп әкеткен. Полиция оны шығарып алуға және патрульдік көлікке отырғызуға көмектесті. Құтқарылған адам жеткіліксіз жағдайда болды, тіпті аты мен тегін атай алмады. Ол шұғыл түрде полиция бөліміне жеткізілді. Дүрбелеңде оқиға орнында бірінші болып тұрған жүргізуші полицейлердің әйелге алғашқы медициналық көмек көрсеткеніне көз жеткізіп кетіп қалды. Енді полиция құтқарған қостанайлықтан өзінің батыл әрекетін атап өту үшін өзі туралы хабарласуды сұрайды. Қостанай облысының қылмыстық арнайы сотында дәрменсіз күйдегі адамды өлтіру ісі қаралып жатыр. Қостанайдың 75 жастағы тұрғыны айыптау бойынша өзіне 30 жас кіші әйелдің құрбаны болған. Белгілі болғандай зейнеткерге шабуылдаушы тонау мақсатында пышақпен шабуыл жасаған. Қостанай облысының қылмыстық істер жөніндегі арнайы сотында Нечаевка кентінің тұрғыны Марина Евтюханың ісі қарала бастады. 45 жастағы әйел өз сотқа хабарлағандай азаматтық некеде тұрған, кәмелетке толған ұлы бар. Соңғы уақытта ол еш жерде жұмыс істемеген. Қазір ол қасақана аса ауыр қылмыс жасады деп айыпталуда. Қылмыс осы жылдың 1-ші қыркүйегінде жасалды. Сағат 15:30 шамасында Евтюхина Қостанайдың 9-шы микроаудан ауданында орналасқан нөмір 15-ші дүкенінің жанында Интернационалист жауынгерлер көшесінің қиылысында өзінің қарттығына байланысты дәрменсіз күйде тұрған жәбірленуші Жапарованың жанынан өтіп бара жатып, оның қолында алтын әшекейлер, шынжыр, білезіктер мен сақиналар тағылғанын көреді. Содан кейін айыптау бойынша Евтюханның қылмыстық ниеті пайда болады. Ол 75 жастағы зейнеткердің соңынан ерген. Әйелдер шамамен 700 метрден соң Жапаров тұрған үйіне дейін жеткен. Евтюхин оның артынан бірінші кіре беріске кіріп, баспалдақпен үшінші қабатқа көтеріледі. Оның сөмкесіне өзімен алған пышақ болған. Ол Жапарова шабуыл жасайды және әдейі жеткілікті күшпен көрсетілген пышақпен өмірлік маңызды органдардың аймағында, атап айтқанда, Жапарованың арқасына кемінде 7 соққы жасайды. Жәбірленуші баспалдаққа отырып көмекке шақыра бастайды. Содан кейін қылмыскер Жапарованың кеуде аймағына және мойнына тағы 8 соққы жасайды. 2 жастағы әйел ауыр қан жоғалту және травматикалық шок салдарынан сол жерде қайтыс болған. Евтюхин айыптаушы тарап айтқанда, жәбірленушінің өмірі белгілерін көрсетпейтінін көріп, одан алтын тізбекті шешіп алады. Оның құны кейінірек 350 мың теңгені бағаланды. Судья әйелге дәрменсіз күйдегі адамды өзімшіл ниетпен өлтіріп және қарақшылық жасады деп айыпталғанын түсіндірді. Тек бірінші қылмыс үшін жаза заң бойынша 15 жылдан 20 жылға дейін бас бостандығынан айыруды немесе тіпті өмір бойы бас бостандығынан айыруды көздейді. Сотталушылардың өтініші бойынша өлім жазасы немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру көзделген қылмыстар бойынша қылмыстық істерді сот алқабилердің қатысуымен қарауы мүмкін. Алайда әйел одан бас тартты, әдеттегідей қаралады. Айыпталушылар қайта оқылып, сотталушының кінәсін мойындау немесе мойындамау туралы мәселені анықтайды. Содан кейін куәгерлер мен сарапшылардан жауап алынады. Қостанайлықтардың 900 миллион теңгеден астам алимент айыппұлы және салық бойынша берешектері бар. Қалалық прокуратура қызметкерлері мен жеке сот орындаушылары пәтер рейдтері арқылы зиянды төлеушілермен күресуде. 2 апта ішінде олар алимент төлемегендердің 12 миллион теңге, ал мемлекет кірісіне 11 миллион теңге өндіріп алған. Тақырыпты әріптесім толығырақ жалғастырады. Қалалық прокуратура қызметкерлері жеке сот орындаушыларымен бірлесіп алимент сондай-ақ айыппұлдар мен салықтарды төлемейтіндермен күресуді жалғастыруда. Бұл үшін әртүрлі шаралар қолданылады. Тиімді шаралардың бірі пәтерлерді аралау. 28 қарашадан бастап 2 апта ішінде олар мемлекет кірісіне 11 миллион теңге және алимент бойынша борышкерлерден 12 миллион теңге өндіріп алды. Мәуленов 35 мекенжайында алимент бойынша борышкерлердің бірі ғана тұрады. Онымен сөйлесу мүмкін болмады. Ол үйде болмай шықты. Енді оған болу керектігі жайлы хабар белгілеген уақытта және күні көрсетіліп қалдырылады.
айтылады. Уақытында жүгінбеген жағдайда сот орындаушысына келмеген үшін әкімшілік жауапқа тартылатын болады. Қостанай бойынша алиментшілер 400 миллион теңгеден сым қарыз болды. Айыппұлдар мен салықтар бойынша берешек 500 миллион теңгеден астам. Ал мына мекенжайда қоқысты дұрыс емес жерге тастаған әйел тұрады, бірақ ол оған салынған айыппұлды ешқашан төлемеген. Құқық бұзушылық 2021 жылдың ақпанында болған. Мен сізге қазір осы қаулының көшірмесін беремін. Сізге бізге келу керек. Осы аптада мен сізді күтемін, тырысып көремін. Себебі мен сіздің банктік шоттарыңызды бұғаттаймын. Құлпын ашу үшін бізге жұмыс орнынан анықтама және банктік шот өзінің көшірмесін ұсыну қажет болады. Әйел жақын арада қарызын төлеуге уәде берді. Әйтпесе борышкер жауапқа тартылады. Прокуратура қызметкерлерінің айтуынша 28 қарашадан бастап рейдтік іс-шаралар кезінде бірнеше адам жауапқа тартылған. Олардың барлығы алимент бойынша борышкерлер. 8 борышкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның 5-еу 229 мың теңге сомаға әкімшілік айыппұлға, 3-еу әкімшілік қамауға алынды. Бұл іс-шараның мақсаты мемлекет пен балалар алдындағы берешекті өндіріп алуға бағытталған. Борышкерлердің назарына қарыздарды уақытылы өтеуге аударамыз. Қарыздарды өтемеген жағдайда заңда белгіленген жауапкершілікке тарту жөнінде шаралар қабылданатын болады. Мұндай іс-шараларды прокуратура қызметкерлері мен жеке сот орындаушылар үнемі өткізуді жоспарлап отыр. Терілер қолжетімді бағамен ресейлік союзмех компаниясының аң терісінен жасалған бұйымдардың көрме сатылымы қостанайлықтарды түрлі аң терісінен жасалған бұйымдармен қуантуды жалғастыруда. Жоғары сапалы дизайн, ең жақсы материалдар, түрлі түсті реңктер және ерекше стиль. 5000-нан астам аң терісі, тон, бас киім және көкірекше жеңілдіктермен және бөліп төлеуге менің әріптестерім толығырақ баяндайды. Тіпті ең қатал қыста да тон жылылық пен жайлылыққа кепілдік береді. Бұл сізге ерекше сәнді және стильді көрінуге мүмкіндік береді. Мұнда көрме сатылымда сіз классикадан маусымның сәнді жаңалықтарына дейінгі нұсқаларды таңдай аласыз. Ұсақталған мұз, пастельді түстер және баргузин, бұл үш түс осы маусымда өзекті. Ерекше күрделі кесіндермен тігілген тондар, асимметрия, көптеген бөлшектер, сәйкес келмейтін текстуралардың үйлесімі бұл қыстың супер тренді. Мұндай панельдерді көрме сатылымнан таба аласыз. Арзан бағамен шік, бас киім және көкірекше сатып алуға асығыңыз. Союзмеха көрмесі жалғасуда. Біз сізге жаңа қабылдау, кең өлшемді қатар бар екенін еске салғымыз келеді. Өзіңізді және жақындарыңызды жаңа жылға арналған жаңартулармен қуантуға асығыңыз. Сіз қолма-қол ақшамен және бөліп-бөліп сатып ала аласыз. Келіңіздер, біз сізді күтеміз. Тәжірибелі сатушы кеңесшілер сізге таңдау жасауға көмектеседі. Мұнда ерлер де, әйелдер де армандаған тондарын таба алады. Күн сайын таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін үзілсіз және демалыс күндерінсіз. Алтынсарин 7-1. Строймакс сауда үйі 2-ші қабат, Березка аялдамасы. Стильді болып қалу және аязда қатып қалмау үшін Союз меха көрмесінің сатылымы көмектеседі. Олайдың соңына дейін жалғасады. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар Лигос мен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.